қазақстанға геосаяси жағдайға байланысты 2000-нан аса этникалық қазақ ресейден көшіп келген еңбек министрлігінің ақпарына сай пайыздық мөлшермен есептегенде бұл өткен жылдарға қарағанда бірнеше есе жоғары екен Өзгелден елден тарихи отанына оралғандар көбіне қайғалыларда қалаларда тұрғанды қалайды украинадан неше қандас көшіп келді өмір серікбекұлы айтады 37 жастағы ермек жақыпбаев қазақстанға ресейдің орынбор облысынан көшіп келіпті ата анасы өзі әпкесі мен қарындасы тіпті балаларына дейін көрші туған екен тарихи отанына оралу жастайынан мақсаты болған алғашында алматы мен ақтөбе қалаларында тұрып көріпті климаты жақпаған соң астананы таңдаған екен енді қазақстанда қалып қыздарын тәрбиелемекші сами решили переехать қазақстанға көшіп келу бұрыннан ойымда болған балаларым қазақтың салтын дәстүрін тілін білсін деген ниетпен тарихи отанымызға оралдық әпкем мен қарындасым әлі ресейде жалпы туыстарым сол жақта қалды өзім қазақстанда еңбектеніп отбасымды осында өсіргім келеді жалпы ресей мен украина арасындағы әскери қақтығыс басталғалы ресейден 2252 этникалық қазақ көшіп келіпті ал мобилизация жарияланғалы яғни өткен жылдың 20 20-40 қыркүйегінен бері 1800 адам қоныс аударған украинадан 2022-де 3 отбасы келсе биыл бір ғана адам қазақстанға көшіпті еңбек министрлігінің мамандары екелі арасындағы жағдайдан кейін қазақстанға оралуға ниеттілер саны артқан көбіне осы ресей федерациясына келіп жатқан қандастарымыз көбіне астана қаласын ә, алматы қаласын таңдайды және де мынау батыс қазақстан ә, облысында осы ресейден келген азамат қандастарымыздың келу тенденциясы жоғары елге оралатындар бірден ден 18 жасқа дейінгі балалар 18-ден 68 жасқа дейінгі кісілерді еңбекке жарамды азаматтар деп және егде жастағылар деп үш топқа бөлінеді дейді маман ресейден келіп жатқандар дәл осы еңбек күштеріне жатады сол үшін қазақстанда жоғарғы оқу орнының дипломы бар жұмысқа қабілетті азаматтар мен өзін өзі жұмыспен қамтығандар саны күрт көбейе бастаған өмір серікбекұлы нұрлан өтегенов данияр омар ринат өтеев алматы телеарнасы астана